Немістің «Неміс толқыны» ақпараттық агенттігі қуғын сүргінді бастан өткерген Сайрагүл Сауытбайдың кітабына шолу жасады. Сайрагүл ауыр да азапты жолдан өтті. Бір кездегі мемлекеттік қызметкер, мектепке дейінгі бірнеше мекемені басқарған ол Швециядан саяси пана тапты. Алайда әлі күнге дейін Қытайдан төнер қауіп сейілген жоқ. Қытай билігінің құрығы ұзын. Соған қарамай, Сайрагүл әлем мен көрген тозақты естіп білуі тиіс деп есептейді. 2017 жылы Сайрагүл Қытайдағы репрессиялық жүйенің тұзағына түседі. Оның қандай азаптардан өткенін айтудың өзі ауыр дейді Сайрагүлдің саяси лагердегі бастан өткерген тауқыметті күндерін бірлесіп жазған Александра Кавелюс. «Бас куәгер» деп аталатын бұл кітап Сайрагүлдің төл туындысы. Кітапта қазақ әйелі осындай лагердегі азапты күндерін боямасыз баяндады дейді неміс толқыны. Неміс агенттігі осы арада кітаптағы саяси лагерлерге тоқталады. Шыңжаңдағы Іле қазақ автономды округінде туған 43 жастағы Сайрагүл Сауытбай 4 жыл бұрын Қытай билігінің пәрменімен құрылған саяси лагерге тоқталады. Қытай билігі мұндай ошақтарда қауіпті ислам лаңкестерін қайта тәрбиелеп, оларға Қытай тілі мен мәдениетін сіңдіру жұмысы жүргізілетінін мәлімдеген болатын. Алайда Сайрагүл ол жақтағы шынайы ахуал ресми мәліметпен мүлдем үйлеспейтінін және саяси лагерлерде адамға зорлық-зомбылық жасау үйреншіктісі екенін айтады. Неміс агенттігі осы арада кітаптағы саяси лагерлерге тоқталады. Шыңжаңдағы Іле қазақ автономды округінде туған 43 жастағы Сайрагүл Сауытбай 4 жыл бұрын Қытай билігінің пәрменімен құрылған саяси лагерге тоқталады. Қытай билігі мұндай ошақтарда қауіпті ислам лаңкестерін қайта тәрбиелеп, оларға Қытай тілі мен мәдениетін сіңдіру жұмысы жүргізілетінін мәлімдеген болатын. Алайда Сайрагүл ол жақтағы шынайы ахуал ресми мәліметпен мүлдем үйлеспейтінін және саяси лагерлерде адамға зорлық-зомбылық жасау үйреншіктісі екенін айтады. Дәрігерлер тұтқындарға тәжірибе жасап, оларға түрлі дәрі-дәрмек егіп, қара бөлмеге қамап қояды. Ол айтқан қара бөлмеде тұтқындарды электростөлге отырғызып, ойына келген істейтін қапас бөлме. Сайрагүлдің сөзінше, оны осы бөлмеде есінен танғанша талай мәрте азаптаған. Сайрагүлдің айтуынша, Ұйғыр автономды округі деп аталатын Шыңжаң өлкесі әлемдегі ашық аспанда орналасқан ең үлкен абақты. Құқық қорғаушылардың мәліметінше, Қытайда миллиондаған тұтқынды азаптап, өлім шығылатын 1200-ге тарта лагер бар. 2019 жылы шетелдік порталдың біріне берген сұхбатында Қытай танушы Андриан Цец мұндай лагерлерде азаптаудың небір жан түршіктірер жолдары бар. Бүтін бір ұлтты қытайландыру саясаты мемлекеттік деңгейде жүргізілуде деп мәлімдеген. Неміс толқыны осы арада Сайрагүлдің өткен өміріне тоқталып, сонымен бірге Қазақстандағы экономикалық жобалардың кеңейтіліп жатқан Қытайдың саясатын сөз етті. Қазақтар тек қана Қазақстанда ғана емес, Моңғолияда және Қытайдың солтүстік батысында да қоныс тепкен. Сайрагүл көшпелі отбасының үйіндегі 9 баланың бірі еді. Сайын далада малын жайып, жазын жайлауда, қысын қыстауда өткізіп, бейқам өмір кешті. 1980 жылдары Сауытбай өлетімен тағы да бірнеше отбасы өзен бойында тұрақтап қалады. Кейін бұларға қытайлар келіп, түрлі тауар алуға болатын дүкендер ашады. Бұл отарлаудың бастамасы ғана еді. Қазақтар Қытайдың денде бенгенін кеш түсінеді. Дүкен артынан Іле шала фабрика салынып, бүтін бір ауылда сырап отырған өзен сасық борсыған арық қайналады. Неміс порталының мәліметінше, Қытай Орта Азиядағы экономикалық ықпалын күшейте түскенді қалайды. Соның бір дәлелі жаңа жібек жолы дәлізі. Ол елдің солтүстік батыс аймағын басып өтеді. Шыңжаң өлкесі осы жобаны жүзеге асыруда геосаяси маңызға ие. Бұл арада мұнай, газ, көмірдің жойқын қоры бар. Ал этникалық топтар бұл аймақты әлі де Шығыс Түркістан деп біледі. Сайрагүл істің насырға шапқанын 2016 жылы жан дүниесімен сезінеді. Балабақшада қазақша сөйлеген үшін ұлының аузын желім деп тастайды. Міне, сол кезде әрі қарайғы ит қорлықтан құтылу үшін Сайрагүлдің жолдасы екі баласын алып Қазақстанға көшіп кетеді. Уақыт өте келе Сайрагүл де ата мекеніне оралып отбасына қосылуы тиіс еді. Алайда Қытай билігі оның жоспарын бұзып кесекөлденең тұрады. Билік аймақтағы мұсылман азшылығының төл құжаттарын тартып алады. Артынша мәдени байланыс және достық көмек атты бүркеншік бағдарламаны бастап кетеді. 8 күн бойына қазақтар, ұйғырлар және өзге де мұсылман қауымы Қытай отбасында тұрып, олардың мәдениетін игеруге міндетті болады. Сайрагүл өз кітабында бұл бағдарламаның түпкі мақсатын әшкерелейді. Қытай отбасына олардың дәстүр жоралғысы мен мәдениетін үйренуге барғандардың көпшілігі құлға айналады. Мұсылмандарды
шошқа етін жеуге, әйелдерін қожайынмен жақындасуға мәжбүрлейді. Қолдар орындайтын күллі жұмысты қытайлар суретке басып, билікке жолдап отырды. Көбінесе мұндай суреттерді адамдардың ар-намысына тиіп, келекету үшін интернетке жүктейтін дейді Сайрагүл өз кітабында. 2016 жылы алғашқы саяси лагерлер ашылған тұста Сайрагүлдің ауылында жоғалған адамдардың саны жиілей бастайды. Оларды не үшін, қандай мақсатпен әкеткенін ешкім ашып айтпады. Алайда бұл қауіп ауыл тұрғындардың барлығына төніп тұрған еді. Осыны сезген тұрғындар аса қажетті заттарды пакеттерге орап, оны есіктің тұсына іліп, сақадай сай отыратын болған. Бір күні Сайрагүлдің соңынан да келеді. Оны лагердегі тұтқындарға арнап, қытай тілін және үгіт-насихат әндерін үйрету үшін сүйреп алып кетеді. Сайрагүл орналасқан бөлмеде тас қабырғадан басқа ештеңе жоқ еді. Тек төбеден тұнып тұрған 5 бейне бақылау камерасы ғана. 16 шаршы метрде 20 адам сығылысып жатады. Тұрғындарға арнайы киім кигізіп, қолына бұғау салады. Барлығының басын тықырлап тастайды. Мұғалімдіктен бөлек, жас кезінде Сайрагүл медицинаны да меңгерген, осы себепті оны лагердегі медбөлімде жұмыс істеуге мәжбүрлейді. Осы жерде жүріп, ол тұтқындарға қандай тәжірибе жүргізілгенін, соның ішінде әйелдерді бедеулікке ұшыратқан қатыгез әрекеттердің куәгері болады. Бір жиында бір топ күзетші 200 тұтқынның алдында жас келіншекті зорлап, айуандық жасайды. Әйелге араша түскендерді сол арада қолтықтап әкетіп, азаптап, қинайтын болған деп жазады неміс агенттігі. Өмірінің 5 айын лагерде өткізген Сайрагүлді ақыр аяғы босатады. Шыға сала бірден Қазақстанға қашып, 2,5 жыл бойы көрмеген бала шағасымен қауышады. Алайда қазақ билігі шекараны заңсыз кесіп өткендіктен оған саяси баспана беруден бас тартады. Кейіннен Сауытбай отбасын Швеция мемлекеті қабылдауға келісім беріп, саяси баспана ұсынады. 43 жастағы Сайрагүл бастан өткерген азапты күндерді еске алғанда көзіне еріксіз жас үйірледі. Ол үшін еркіндіктің құны қымбат. Оның Швеция еліне алғысы зор. Қазіргі күні жолдасы екеуі тіл үйренуде, балалары мектепке барып жүр. Оған Шыңжаңдағы туған туысымен хат хабар алмасуға мүлдем болмайды. Себебі бұл өте қауіпті. Өткен өміріндегі айуандық пен зұлымдықтың табы әйелдің санасынан өшпек емес. Лагерде өткен күндерді еске алсам, төсекке жатуға жүрексінемін. Тарғапас камерада тас еденге ұқтайтын едік. Соның салдарынан ревматизмге шалдықтым. Жасым небәрі 40-тың үстінде. Солай бола тұра өткеннің жарасы созылмалы ауруларға ұшыратты. Лагерге келмей тұрғанымда қол-аяғым балғадай, дені қарным сау адам едім деп жазды Сайрагүл өз кітабында. Мақаланы әзірлеген аяулым Шаймардан. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.